Енді өңірдегі жағдайға тоқталсақ, Жамбыл облысында пандемия басталғалы тойхана иелеріне 15 миллион теңге көлемінде айыппұл салынған. Дегенмен бұл шара халықты да мейрамхана иелерінде тоқтатар емес. Керісінше амалы артылып, карантинде той жасаудың тың тәсілі пайда болған. Қазіргі уақытта мониторингтік топтар мейрамханаларды бақылап жүр. Мерей Байет мән-жайды толыққанды баяндайды. Қоғамдық бақылауға шыққан әкімдікпен топ өкілдері төтенше жағдай мамандарымен бірігіп, тойхана есіктерін осылайша бұзуға мәжбүр. Себебі жұрт мейрамханаларда есікті іштен құлыптап қойып, мейман күтетін болған. Бір күндік тексерістің өзінде мониторингтік топ өкілдері бірнеше тойдың үстінен түсті. Бізге 100-200 арызды осында қойып отырған. Сонымен мына арнайы жүйеспен есікті бұзып енді бұзыңдар ма? Сөйтіп кіргенде енді қазір не істейміз? Сіздер тойды тоқтатыңыздар, қайтыңыздар. Той істеуге карантин кезінде. Администратор қайда? Администратор жоқ, бұл тойдың иесі. Yes, тойдың иесі. Сіз тойдың иесісіне ешқандай претензияңыз жоқ. Претензияңыз жоқ. Біз осы администраторға осы жерде. Қазіргі уақытта арнайы құрылған 12 топ күнделікті мониторинг жүргізіп жатыр. Тәртіп бұзғандарға сол жерде хаттама толтырылып, айыппұл салынуда. Дегенмен, қуанышын той етіп жасауға бұл шаралар кедергі емес. Қонақтар ресторан алдына көліктерін қоймай, іштен құлыптап 500 адамға дейін той жасай беретін болған. Тіпті тексеру тобына сес көрсететіндер де табылыпты. Бақылау жұмыстарын барынша жиі жүргізіп жатырмыз. Мәселен, кеше бір күннің өзінде 10 директор келді. Тойханаларда 500 адамға дейін жиналып жатыр. Жақында ғана осындай үлкен тойдың үстінен түстік. Той иелерінің өзі бізге тап беріп қарсылық білдірді. Оларға қонақтардың арасында ауру жұқтырғандардың бар болуы мүмкін екенін түсіндірдік. Бір адам жүздеген адамға вирус жұқтыруы мүмкін. Түсінгісі келмейді. Жалпы демалыс күндері рейд барысында 49 нысан тексеріліп, карантин талаптарын бұзғандарға хаттама толтырылды. Олардың ішінде мейрамхана, кафелер мен түнгі клубтар сияқты кәсіптік нысандар бар. Мамандар жасырын тойларды жасау дәл осылай жалғаса берсе, инфекция қайта өршіп кету мүмкін екенін жоққа шығармайды. Қоғамға қауіптің төнуі мүмкін екенін де айтып отыр. Мерей Байет, Шыңғысхан Кеңесхан, Алматы телеарнасы, Тараз.